Индонезияның көптеген қалаларында жанармайдың қымбаттауына қарсы шерулер өтіп жатыр. Ел үкіметі бензин мен дизельдік отынның құнын 30%-ға көтеретіндігін дүйсенбі күні жариялады. Ондағы мақсаты күн тәртібіндегі реформаларды жүзеге асыру үшін 11,5 миллиард доллар жинау. Жаңа президенттің мәлімдеуінше, бұл қаражат инфрақұрылымды, білім мен медицина және ауыл шаруашылығын дамытуға жұмсалады. Алайда демонстранттардың ойынша жанармай нарқының өсуі халықтың тұрмысына кері әсер етеді. Сондықтан үкімет мұндай қымбатшылыққа жол бермеу керек. Бұл шеру арқылы біз субсидияның тоқтауы мен жанармайдың қымбаттауы мен келіспейтінімізді білдіргіміз келеді. Энергетикалық отын халықтың негізгі құқықтарының біріне жатады. Ал сол құқықты қорғау мемлекеттің мойнындағы мәселе.